Orman örtünen opat bolgan ormançılardın kazası kalın kazaktın kabırgasın kayıstırdı. Soğngı demi kalganca Kızılcalınmen küreskün markumdardın jeteui Uspenka aulunan. Bugün Semey Orman Rezervatının ujumu Sayat Nurjigitovti soğngı saparga şıkarıp saldı. Тилсиз жаумен арпалысып табиғат ананы құтқаруға жанын берген Саят Нұржігітовті жақындары бүгін жер қойнына тапсырды. Орман шаруашылығында 30 жыл еңбек еткен марқұмның артында жары мен 3 баласы қалды. Биыл ол 51 жасқа толар еді. Орманшы өрт басталған күні алғашқылардың бірі болып, қызыл жалынды сөндіруге 13 әріптесімен бірге барған. Өртеніп кеткенде иістіп қалған сияқты. Соның ішінен шыға алмай қалған сияқты. Ol kazirge istip oturganım, keşeden bergara yestigenim de yok, ne bolgan, ne oygan. Öz yestimde, yestimde çıkıp bitti. Janazaga ormanşının tuğandarı men arptestleri, auldastarı jinaldı. Bar ğumırın orman şaruaşılığına arnağan Sayat kısmetine adal, ülgü tutarlıq azamat edi, deydi arptestleri. Endi, osınday ülken apat bolıp tur endi. Ayağasından ayrılıp qaldık endi. Әке чешесіне, туған туысқандарына бәріне қайғылы көңіл айтамыз енді. Не Алладың қолынан келетін не бар енді? Бәрімізге де қайғы. Жақсы азамат, жұмысына тиянақты, алқын ұшқын жүріп жүретін азамат енді. Қайғыдан қан жұтқан марқұмның жұбайы да осы салада қызмет етеді екен. Жолдасым соңғы демі қалғанша орманды құтқаруға тырысты деп жоқтап отыр. Қалған марқұмдарды жерлеу рәсімі ертең өтуі мүмкін. Қазір сараптама жұмыстары жүргізіліп жатыр. Опат болған орманшылардың барлығы төтенше жағдайда көрсеткен ерлігі мен жанқиярлығы үшін құрмет орденімен наградталды. Жанар Арғынова, Еуразия, 1-арнасы.